Соңғы 10 жыл ішінде Қазақстан кәсіпорындарында 19 мыңнан астам адам зардап шекті. 100-ден астам бала ата-анасынан айырылды. Қор тобы бойынша соңғы 3 жыл ішінде 364 қызметкер өндірістегі жазатайым оқиғалардың салдарынан зардап шекті. Соның ішінде 37-сі қайтыс болды. 79 бала жетім қалды. Оның 62-сі кәмелетке толмаған балалар. Сәлем, атың кім, жасың нешеде? Жандос, мен 12 жастамын. Алия, жасым 14-те. Ал Айбек 9 жаста. Женя, 10 жастамын. Сен үшін ең керемет адам кім? Менің әкем, анашым. Артем Краснов және Джонни Депп. Бірақ менің әкем олардан күшті. Әкемнің қолына бәрі келетін. Гитарада ойнайтын. Бокстан спорт шебері. Анашымнан тіпті әкем де қорқатын. Өйткені әкем ең мейірімді адам. Бос уақытында немен айналысқанды ұнатасың? Ол бокспен айналысқанды ұнатады. Әкем қайтыс болғаннан кейін анама көмектесу керек болды. Сондықтан сабақтан кейін мен үй шаруасымен айналысамын. Оқудан тыс уақытында не істейсің? Мен Айбекке қараймын. Оның сабағына көмектесемін. Әкемнің тамағын дайындаймын. Қызым қалай жетіліп есейіп кеткенін байқамай қалыппын. Жарайсың, қызым. Сұлуым. Бос уақытында немен айналысқанды ұнатасың? Ештеңе. Күйеуім қайтыс болғаннан кейін ол қатты өзгерді. Не істеу керегін білмеймін. Ол жұмыста болды. Пойыздың астында қалды. Ол спорт матчтарын онлайн көру мен тыңдауды ұнататын. Темір жолда жұмыс істеп жүргенде ол құлаққапта болды. Соның кесірінен дыбыстық сигналды естімей, пойыз астында қалды. Анам биіктіктен құлап қалды. Жазатайым оқиға 2-ші деңгейлі тіреуіштен түсу кезінде орын алған. Менің жұбайым тепе-теңдігін жоғалтып, темір еденге құлап қалды. Әкем жұмыста қайтыс болды. Бір аға анама ол қауіпсіздік ережесін сақтамады. Ал егер сақтағанда, әкем әлі тірі болатын еді деді. Ол қауіпсіздік белдігін тақпаған болатын. Сосын өлім туралы куәлікте жазылғандай, өмірге сәйкес келмейтін көптеген жарақаттар алған. Статистиканың құрғақ сандарының артында зардап шеккен нақты қызметкерлер. Олардың жақындары үшін трагедияға айналған тағдырлары тұр. Жарақаттануды талдау нәтижелері бойынша жазатайым оқиғалардың 80%-ын зардап шегулердің өрескел абайсыздығынан орын алды. Бұл өндірістегі қауіпсіз еңбек мәдениетінің қағидаттарымен тікелей байланысты. Қауіпсіздік мәдениеті дегеніміз барлық қызметкерлердің қауіпсіздік ережелері мен нормаларының түсініп сақтауы, және де басқалардан олардың сақтауын талап етуін білдіреді. Сондықтан қауіпсіздіктің ауыртпалық емес, күнделікті әдетке, мінез-құлық нормасына айналуын қамтамасыз ету өте маңызды. Егер әкеңе соңғы сөзіңді айтар мүмкіндігің болғанда, не дер едің? Жұмыс кезінде құлаққап тақпа. Әрқашан абай бол. Сен бізге керексің. Сенсіз өмір бос. Қауіпсіздік шараларын сақта. Біз сені үйде күтеміз.